ұйқы және ондағы түстер Аллах тағаланың аят белгілерінен аллах тағала былай деді. дедітүнде және күндіз ұйықтауларың сондай ақ аллахтың кеңшілігін іздеулерің де оның белгілерінен әрі пайғамбарымызға саллаллаху алейхи уассалям түсірілген алғашқы уақилар шыншыл түстер болатын сондықтан да ол саллаллаху алейхи уассалам муминнің түсі пайғамбарлықтың қырық алты бөлігінің бірі деген әрі аллаһтың елшісі саллаллаху алейхи уассалам игі түстерді жақсы көретін және оларға көңіл бөлетін самура атты сахаба пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам намаз оқып болса бізге қарай бұрылатын да қайсыларың бүгін түс көрдіңдер деп сұрайтын әрі әлдебіреу түс көрсе соны айтып беретін деп баяндаған түстердің үш түрі болады біріншісі игі жақсы түс әрі ол аллаһтан бір сүйінші екіншісі мұңайтатын түс әрі ол шайтаннан үшіншісі адамның нәпсісі сыбырлайтын түстер ізгі түстер сүйінші пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сендердің ең шыншыл түстер көретіндерің сөздерінде ең шыншыл болғандарың деген түсінде өзіне ұнайтын нәрсе көрген адам осы үшін аллаһқа мақтау айтуы және оны жақсы көретін адамынан басқа ешкімге айтпауы сүннет болып табылады ал ұнамсыз түс көрген адам сол жағына үш рет жай түкіріп аллаһтан осы түстің жамандығынан және шайтанның жамандығынан үш рет пана сұрауы әрі жатқан жамбасынан басқа жамбасына ауысуы керек ол орнынан тұрып екі рәкаат намаз оқыса да болады бірақ көрген түсін ешкімге айтпауы әрі жортпауы керек сонда оның түсі ешқандай зиян келтірмейді сондықтан да ұйқы алдында және ұйқыдан оянғанда айтылатын дұғалар мен зікірлерге мұқият болу керек